Облыс прокурорлары кезекті бұзушылықты әшкер етті. Бұл жолы қадағалаушы орган өкілдері өңір аумағында көлік басқарған психикалық ауытқуы бар жандарды анықтады. Статистикаға сүйенсек, заңның алажыбын аттағандардың саны 100-ден асып жығылады. Прокурорлық тексеріс барысында біз 138 тұлғаға заңсыз куәлікті, жүргізу куәлігін бергенін анықтадық. Ол әр түрлі психикалық аурулармен ауыратын адамдар қазір қызметтік тексеріп жүріп жатыр. Енді қызметтік тексерістің нәтижесінде кінәлі адамдар жауапкершілікке тартылады. Арнайы есепте тұрған адамдардың бірі қоғамдық көлікте басқарыпты. Ол Петропавлда жолаушы тасымалдаған екен. Іске прокурорлардың араласуымен жүргізуші жұмыстан шыққан. Көкейде бұл жандар құжатты қалай алды деген сұрақ туындайды. Әбу Әли Саттардың сөзінше, заң бұзған тұлғалардың басым бөлігі куәлікті онлайн режимде созған. Куәлігін созатын уақыт болады ғой. Сол кезде олар жаңа медициналық орталықтарға бармай, Каспи приложение арқылы справкасын алатын тәжірибе бар екен. Біз соның бәрін анықтадық. Қазір біздің үйлестіру кеңесінің шешімі бойынша біз орталық аппараттарға, орталық мемлекеттік органдарға біз өзіміздің ұсынысымызды енгіземіз. 138 адамның арасында жүргізуші куәлігін жасатқандар да болуы мүмкін. Ол тексерістен кейін анықталады. Жалпы өңір жолдарында жағдай мәз емес. Соңғы 2 жылдың ішінде 1000-ға тарта адам апатқа ұшыраған. Өкінішке қарай 82 тұлға қаза тауыпты. Байболат Бектемірұлы, Шернияз Иманов, МТРК.